сәлем достым Мұна смартфонды әлемде екінің бірі қолданады а кешіріңіздер бүкіл әлем қолданады Я, достым осы смартфонды сатып алу барысында қалай таңдаған жөн және неге мән беру керек қалай таңдаған жөн бүгін осы сұраққа жауап беретін боламыз осы видеодан кейін сіз өзіңізге ұнайтын өзіңізге керек смартфонды өзіңізге қызмет ететін смартфонды өзіңіз таңдай алатын болып шығасыз қалай дейсіздер ғой бүгін біз сіздермен смартфондардың характеристикалар, техникалық сипаттамаларын талқылайтын боламыз кез келген жерге барып смартфон сатып алу барысында сізге техникалық сипаттамаларын бетіңізге лақтырады сол кезде сіз түсінбейсіз бір сөзбен айтқанда ол маркетинговый ход олар сізді сандармен алдайды сіз бағасына қарамай сол смартфонды аласыз бүгінгі видеода біз сіздермен әр техникалық сипаттамаларды мынау не үшін жауап береді мынау не үшін жауап береді мына техникалық сипаттама не үшін жауап береді неге көңіл бөлген жөн неге қараған жөн неге көңіл бөлмеген жөн қайсы дұрыс барлығын аз уақыттың ішінде сапалы түрде сіздермен бірге тез үйренетін боламыз бір сөзбен өзіңізге сапалы және де бағасы біршама арзанырақ өз бағасына тұрарлық арзан сапалы смартфондарды қалай алу керектігін сіздермен бірге талқылайтын боламыз бастайық бірден техникалық сипаттамаларға көшейік әр сипаттама не үшін жауап береді соларды жеке жеке талқылайық ең бірінші сізге көзіңе түсетін сөйет сайттарсаңыз немесе сатып алуға барсаңыз ең бірінші ол сізге дизайны телефон қалай көріліп тұр ә, дизайнына әдемілігіне мән бересіз бұл жерде мен негізі көп әдемілікке мән бермеймін мен әдемілікке емес дизайнға да емес мен телефоны көрген бетте ең бірінші сыртынан қарайтын ә, жағдайым экраны компактный болуы және қолға жақсы ұсталынуы және де артық заттардың болмауы мен үшін осы үш категория маңызды қалған мына жер әдемі түсі мынандай болу керек дегенге мен қарамаймын сіз оны өзіңіз таңдайсыз екінші қарастыратын тәсілі ол мына смартфонның жүрегі процессоры бұл жерде процессорлар өте көп сіздерге ең танымал процессорларды айта кетейін бұл жерде процессорлар MediaTek, Intel Core, Huawei hisilicon samsung exion Qualcomm Snapdragon. бұл процессорлар ең топ процессорлар егерде сіздерде осы мен басқа процессорлар арасында таңдау болса осы процессорларды таңдаңыз процессор не үшін жауап береді бұл жерде техникалық сипаттамаларға үңілетін болсақ процессор бүкіл телефонның жүрегі бір сөзбен барлық ақпараттар барлық жұмыс істеу принцип осы процессор арқылы өтеді егер де сіздің процессорыңыз сапалы және де осы топовый процессорлардың біреуі болса сіздің телефоныңыз жұмыс істеу тезірек болады және сапалы жұмыс жасайды тез қызбайды бір сөзбен айтқанда егерде жай жұмыс істеуге алсаңыз жай приложениялармен жұмыс жасауға алсаңыз сізге 8 ядролық процессорлар жеткілікті ал егер де сіздер ойын ойнағыларыңыз келсе ойын немесе бір Әрі программалармен қосылатын болсаңыз онда сізге 12 ядролық телефон алу қажет үшінші бізде талқылайтын критериямыз, ол бізде оперативный память дейді әртүрлі гигабайтпен көрсетіледі мысалға гигабайт ретінде сізге түсіндіре кетейін егер де оперативный памятьңыз сіздің телефоныңыздың үш немесе 2 гигабайт аралығында болса сіздің телефоныңыз кешіріңіз ірі ойындарды және топовый ойындарды сіздің телефоныңыз көтере алмайды өйткені оперативный память аз болған сайын приложенияларды ашу және оларды жұмыс жасату өте қиынға соғады ал оперативный память көп болған сайын 6-8 гигабайт болған сайын сіз кез келген ойын ә, тағы да ірі программалар монтаж жасайтын программалар жазу сізге оңайырақ болады бір сөзбен ойын ойнағыңыз келсе 4 гигабайт оперативный памяти памят жоғары болу керек ал егі де жай гугл хроммен жай приложениемен жұмыс жасаймын десеңіз 2 гигабайт пен 3 гигабайт оперативный память жеткілікті төртінші флеш память встроенный память деп аталады бұл жерде достар өзіңіздің телефоныңыз қанша гигабайт екені көп адамдарға сұрақ қойсаң сен телефоның неше гигабайт ол ойланбастан жауап береді менің телефоным 32, екі алпыс деп жауап береді бұл сізге түсінікті бірақ сіздерге айтарым гигабайт көп болған сайын ол өте жақсы өйткені сіздің телефоныңыз тез толып кетпейді біріншіден сізге сұрақтар келе бермейді телефоныңыз тазала тазала деп және де екіншіден жұмыс істеуге де бұл да әсерін береді егер сіздің телефоныңыз сегіз гигабайт болса туысқандар деген ватсаптан группаға кірсеңіз сіздің телефоныңыз екі ақ күнде толып кетеді өйткені туысқандар деген группада ватсапта қаншама видеолар жібереді сондықтан сіздерге айтарым егерде смартфон алсаңыздар 64 гигабайттан жоғары смартфон алыңыздар ал егерде жай жұмыс істеу үшін алсаңыздар 32, 32 гигабайттық жеткілікті одан төмен алмаңыздар 16 гигабайт 8 гигабайттық телефондар керек емес өйткені өздеріңіз соңында қиналып қаласыздар память Бізде бесінші бізде критерия ол бізде камерасы камерасын біз қалай қараймыз қазіргі таңда барлық маркетинговый ходтар осы камерада жатыр камера көп болған сайын адамдар сол телефонды алуда бірақ біз қарайтын болсақ біздің көзқараспен камера ол жерде көп камера ешқандай мағына бермейді және де басқа біреулер айтады мегапиксель көп болса фотоға түсіру сапасы да жоғары болады олай да емес достар өйткені мысалға айтайын алты айфон алты бұрынғы 2017 те шыққан iPhone 6 мен, шыққан айфон қазіргі шыққан Xiaomi-лардың салыстыратын болсақ iPhone он 12 мегапиксель ал huawei қырық 48-64 телефондары бар бірақ екеуін фото екеуін фото түсіріп сапасын салыстырған кезде iphone айфондікі жоғарақ. неге дейсіздер ғой өйткені бұл жерде мегапиксель ешқандай сапа бермейді бірақ мегапиксельді қара қараған жөн ең минимальный мегапиксель достар қарайтын 12 мегапикселден төмен болмаған болмаса болды әрі қарай жоғарылай берсе жоғарылай берсін сіз оған мән бермеңіз ол жерде мән беретін жайт ол бізде камерасының ішіндегі матрицасы матрицасының разрешениесі қанша болды соны сұраңыз матрицасының разрешениесі көп болған сайын фотоға түсіру сапасы да жоғарылай түседі және пиксель санын да сұраңыз қанша пиксель екенін де сұраңыз одан кейін барып мегапиксельге қарасаңыз болады тағы да түсіндіре кетейін біріншісі матрица разрешениясын сұрайсыз көп болған сайын ол жақсы және де пикселін сұрайсыз ол да көп болған сайын жақсы сонда сіз керемет сапалы фотосурет ала аласыз және де бұл жерде қарайтынымыз оптикасына да мән берген жөн және де ең бізде соңғы қарайтын критериямыз ол бізде алтыншы критерия ол бізде аккумуляторындағы миллиампері. бұл техникалық сипаттамаға қараған кезде міне ең соңында тұра. техникалық сипаттама амперіна қараған кезде біз телефонның қанша уақыт ә, тоқ көзіне қыстырылып біткеннен кейін қолыңызда алып жүресіз ғой тоқ көзін сіз қыстырмай қанша уақытқа шыдайтыны көрініп тұрады егер де миллиампер көп болған сайын сіздің батарейканың шыдамдылығы алып жүру барысында көпке шыдайтын болады мысалға Егерде сіз 2 мА болса, сіздің сотқаңыз қолдану барысында ол 7-8 сағатқа ғана шыдаса, ал сіздің сотқаңыз 5000 мА болса, оны қолдану барысында сіз оны 16-18 сағат ұстай аласыз. Бір сөзбен айтқанда, орташа стандартты мА дегеніміз ол 3000 мА мен 5000 мА аралығында. Егерде сіздің сотқаңыз 4000 мА болса, ол сізге жеткілікті ал егер де сіздің сотқаныңыз 5,000 мА болса онда ше сіздің смартфоныңыз жақсырақ жұмыс жасайды жақсырақ көп уақыт бойы жұмыс жасайды деген сөз бұл жерде тағы бір қарайтын жайт бар мА көп болған сайын смартфоныңыз ауырлай бастайды ал егерде де миллиампер аз болса сіздің смартфоныңыз жеңілдей бастайды ал бірақ мА көп болса сіздің смартфоныңыз көп шыдайтын болады миллиампер аз болса азға шыдайтын болады тікелей тоқ көзіне қоспайды міне достым семен енді бүкіл техникалық сипаттамаларды қарап шықтық ең керек техникалық сипаттамалар осы міне осы сипаттамалар арқылы сен өзіңе керек смартфонды таңдап қандай критериялар керек екенін таңдап өзіңе керек сапалы смартфонды сатып ала аласың достым иә yeah, осы видеоны аяғына шейін көргеніңе рахмет достым енді сен сапалы смартфонмен жүресің деген ойдамын қазір қолыңда сенің қандай смартфон және өзің жаңағы түсінген процессор оперативный памяти қандай миллиампер қандай камерасы қандай барлығын біздің комментарияға жазып кетсең болады біліп жүрейік сенде қандай смартфон екенін техникалық сипаттамаларын міндетті түрде комментарияға жазып кет келесі кездескенше достым сау бол өмір деген әжетхана қағаз сияқты ұзын бірақ болмайтын заттарға құрта бересің